Ал Израиль астанасы Тель-Авивте оңдаған мың адам сот реформасына қарсы шеруге шықты. Наразылық акциясы тәуелсіздік күнімен тұспа-тұс келген. Шерушілер демократия мен теңдіктен бас тартуға ешқашан келіспейтінін айтып ұрандатты. Олардың пікірінше Бенямин Нетаньяху үкіметті жариялаған сот реформасы жоғарғы соттың құзыретін шектеп коррупцияға жол ашады. Аталған заң жобасына қарсы шеру Израильде жыл басынан бері өтіп келеді. Оппозицияның мәліметінше бұл наразылық елде қордаланған өзге де мәселелердің бар екенін көрсетіп отыр.